Kımbatçılık kısıp baradı. Ақтөбеде әкімдік алдына жиналған аналар осылай жанайқайын жеткізді. Олар тапқан табысымыз тамақ алуға жетпейді деп отыр. Ал аймақ басшысы ақталып әлек. Бағаны арзандатуға барымызды салып жатырмыз дейді оңдасын Оразалин. Бірақ өз отбасының азық-түлікке айына қанша ақша жұмсайтынын білмейді екен. Тапқанымыз күнделікті ас суымызға жетпейді деп ашынған аналар таң атысымен облыстық әкімдігі ғимаратына жиналды. Азық-түлік құнының күннен-күнге қымбаттауы әбден титықтатып жіберген. Ал тұрақтандыру қорына дүкендерге әлеуметтік тауарды әкімдіктегілердің таратып жатырмыз дегені жалған болып отыр. Картоп 290 теңге тұрады, жуа 220 теңге тұрады. Төмендегі магазиннен барып ең құрайлы нан алайық десек 130 теңге тұрады ғой. Батон 150 теңге дейді. Шекер 517 теңге болып тұр. Жиналған аналар күнделікті ішер шайымыз бен майымыз, қант пен макарон, картоп бағасы арзандаса дейді. Осы өтініштерін облыс әкімі оңдасын Оразалинге ескерту үшін жиналыпты. Әкімге келтіріңіз, Оразалинді келтіріңіз, бірақ Оразалинді өмір көрмейміз. Есігінің сыртынан айтамыз, ол кісі, иә. Ол кісіні көрмейміз, халықтың алдынан көрмейміз. Бірақ айтыр ана, суретке түсіп, ана міне халықпен араласып атыр деп жібереді, бірақ біз ол кісіні көрмейміз. Жиналыстан шыққан оңдасын Оразалин аналарымен кездеспеді, бірақ аймақтан қазынасын қадағалап отырған әкім өз отбасының бюджеті жөнінде ештеңе айтпады. Әйтсе де азық-түліктің қымбаттап жатқанын сезгенін мойындады. Қазір сырттан келетін көкөніс пен қант, майдың құнын тұрақтандыра алмай отырмыз дейді. Үкімет басшысы тікелей өзінің жиналысын өткізіп, талдау жасайды. Қазіргі таңда басқа өңірлерге қарағанда біздің Ақтөбе облысының бағалары жалпы күрт өсіп байқалмайды. Ол жоғары екен жоғары, біз оны мойындаймыз, оны жоққа шығармаймыз. Бірақ басқа өңірлерге қарағанда салыстырмалы түрде тұрақтылық бар. Өзімізде өндірілетін сүттің литрінің өзі Ақтөбеде 300 теңгеден, қаймақтың жарты литрі 1500 теңгеден сатылуда. Тауық жұмыртқасының 10 данасы 600 теңгеге дейін барады. Ал сиыр етінің ең арзаны келісіне 2200-2500 теңгеден сатылып жатыр. Мейірман Романұлы, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден.